ұстаздар, қош келдіңіздер ашықтығына, оқушылар сәлеметсіздер ме? Қыздар, сіздерге ашық сабақтар мектебіміздің сұлу да көрікті, өте нәзік, жаны мейірімді сұлулықтарымыздың ашық сабағымызға өздерінің жоғары деңгейде көрсетеді деген сенімдемін. Ортаға шығайық қыздар. Ортаға шығып, ана жерде тамашаға келген шәкірттарынан өздеріңіздің таңдап алған QR-кодтарды алсаңыздар болады. 6-шы қыздар. Барлықтарыңызды алыңыздар. Сөйтіп. Алдыңыздар ма қыздар? Аға, жақсы, конфирма. Қатарға тұрайық, бәріміз аға. Барлықтарымыз алдық, тетрадь алдық. Ал өте. Ал енді олай болса, мына шашықтардың ұшында сіздерге өздеріңізге арналған сөздер тұр. Қай осы мағыналы әдемі сөзге лайықты қыз екен қызға өздеріңіз ұсыныңыздар. Конфет, бастайықшы ал бастайық. Бүгін егер жарық десең, сен екенсің ғой жарықтар жүрген. Бұл сөзді мен жарамайды. Өте жақсы, тамаша. Олаймаш саған келген әдемі жарысады. Мен бұл сөзді әзірге жақсы, тамаша. Сен сондай сүйкімдісің. Мен бұл сөзді ұлтарағадым. Әлемдегі ең сұлу адам деген есіме сенің сөз. Мен бұл сөзді әзірге ең көрікті жан екенсің. Мен бұл сөзді диагнаға лайықты. Жақсы, тамаша. Яғни барлығымыз да сұлу көрікті екенбіз. Яғни көңіл күйлеріміз көтерілген шығар, әдемі сөздерге естіген екен. Енді QR-кодты қарасаңыздар, топқа бөлініп, QR-код арқылы топқа бөлінеміз. Телефондарыңызды қосып, өздеріңіз анықтаңыздар. Телефондарыңызды қосып, QR-кодты анықтаңыздар. Топтарыңыз бірінші топ шықса, бірінші топқа отырасыздар, екінші топ шықса, екінші топқа отырасыздар. Кімде қай топ шықты? QR-код арқылы отыра беріңіздер. Отыра беріңіздер. Уақыт алмайды, шықма? Жақсы. Қай топ шықты? Жақсы, олай болса топқа бөлінді. Қарауыңыздар. Топқа бөлініп алдық. Жақсы. Онда біз енді сабаққа бастамас бұрын алдыңғы ескертейік, жарай ма? Енді әр бағалауымыз әр дұрыс жауапқа дискриптор арқылы бір ұпай қосылып отырады. Ұпай тамаша арқылы беріліп отырады. Сондықтан да барлығын салсамыз деп ойлаймын. Бірінші топқа сұрақ қояйық. Өзіңіздің өткен тақырып бойынша ал жұптасып жауап беріңіздер. Шығармашылық жұмыс дегенімізде. Айталды. Шығармашылық жұмыс дегеніміз белгілі бір оқушының немесе белгілі бір қоғамның өзінің жасаған жетістікті ең жоғарғы тіл деп атасақ болады, және ол бізде өзінің ерекшелігімен және де өзінің дербестігімен ерекшеленеді деп ойлаймын. Жаңашылығымен, тағы да жақсы, тамаша. Ал өте керемет жауап. Тамашаларыңызды алып отырыңыздар. Екі айтыңыздар. Тігілген бұйымдарда әшекейлеу үшін қандай материалдар мен фурнитура қолданылады? Тігілген бұйымдар үшін көптеген материалдар қолданылады. Оның ішінде моншақтарды, және де көптеген түймек және сылдырма көптеген нәрселерді алуға болады. Материалдың барлық түрлері қолдануға болады. Дәстүрлі емес, табиғи жасалды. Жақсы, тамаша. Сіздерге бағалау міндетті тамаша арқылы беріліп отырады. Әр дискриминаторда екі тамашаларыңыздар рахмет. Енді осы тамаша сандарды өзіңіз санап отырыңыздар, жарай ма? Шығармашылық жұмыс дегенімізде ол сұрақ келді, иә?
оқушының белсенді жетістігіне ең жоғары. Жақсы. Иә. Рахмет. Екінші сұраққа. Сәндік бұйымды жасаудың негізгі кезектерін атап. Қайда болды? Жасаудың негізгі кезектері ол ең бірінші бұйымды таңдау, жолайды орындау, және де материалдарын алу, және де керекті құрал-жарақтарды таңдау, сонымен қатар кезекті бұйымды орындау және де бұйымды безендіру. Тағы да жауап береміз ба? Тағы да жауап берейікші. Басқа сұраққа ала қояйық, иә? Өнер туралы бір мақала айтып жіберіңізші. Жақсы. Тағы да қандай мақалдар береміз? Өте жақсы, тамаша. Рахмет. Рахмет, қыздар. Ал олай болса, тақтаға назар аударайықшы. Мына жерде бізде белгілі жаңа үйретеміз бар. Көріп тұрмыз, таныс бізге. Өйткені біздің сабағымыз өткен сабақтың жалғасы. Солай ма? Бірінші, не көріп тұрмыз? Осы суреттердің барлығын байланыстырып, біз бүгін қандай тақырып өтетінімізді ойластырып көріңіздерші. Және не орындаймыз, не істейміз? Не көріп тұрмыз бірінші? Интерьер көріп тұрмыз, иә? Мынау енді сәнді. Ал енді ойластырып көріңдерші, біздің тақырыбымыз қалай шығарамыз мына жерде? Не өтеді екенбіз бүгін? Түсіндік пе? Сәндік бұйымдар, бір сәндік интерьерге арналған сәндік бұйымдарды не істейді екенбіз? Не істейміз? Өте жақсы, тамаша. Яғни бүгінгі біздің тақырыбымыз, сабағымыздың тақырыбы интерьерде жабдықтауға арналған негізгі сәндік бұйымдарды мақсатымыз олай болса, мен келесі осы жалпы интерьерді пәтеріміздің немесе үйіміздің белгілі бір ретте қалыптастырған әрі сәнге жабдықталатын ішкі кеңістігі. Білеміз, иә? Ішкі кеңістік, бөлменің, пәтердің, интерьерді жабдықтаудың қажетті шарты, ең басты шарты қолайлылық пен әсемдік екен. Ол адамға жайлы болу керек екен интерьер. Интерьерлік дизайн ғимарат ішіндегі элементтер өзара үйлесімді орналасуы, ыңғайлылығы, түстік сәйкестік пен эстетикалық тұрғыдан көркемдік сыйлау мақсатында әзірленетін дизайн саласы. Яғни бұл адамның адамға қолайлы жағдай жасау үшін интерьер өте әсем және жанды, жан күйді, көңіл күйді көтеретін болады. Келесі. Енді осы интерьердің түрлеріне кететін болсақ, жалпы интерьер дизайн түрлері, яғни романс, классика түріндегі интерьерлер бар, модерн және хай-тек дейді. Onlar келетін болсақ, бұл бағыттар. Яғни бұл сәулеттік ғимараттық бағыттарда да кездеседі, интерьер дизайнерда кездеседі. Яғни мына жерде мен интерьердің осы бағыттарын еш уақытта жаңағы сән үлгісіне қалмайтын бағыттың бірі классика үлгісі. Қараңыз, ең бірінші тұрған қараңыздар. Бұл енді барлық үйімізде үнемі кездесіп отырады және еш уақытта сән әлемінен түспейтін бағыттардың бірі. Келесі модерн. Бұл жаңа заманауи. Яғни ескі үлгіні жаңарту үлгісінде. Қараңдаршы, мүмкін жаңаша тұр, иә? Барлығы түрлі түсті, қараңдар, неше түрлі пішіндегі интерьердің қабырғадағы интерьерді қараңыздар. Ал енді қайтып келетін болсақ, қайтып қазіргі ғарыштық бір космоспен байланыс сияқты да біздің интерьердің түрлері қараңдар. Яғни технологияның жоғары деңгейде дамыған саласы деп қабылдайды екенбіз хай-тек. Өйткені ғимараттардың өзі де қазір осы хай-тек бағытында не соғылып жатыр. Білеміз, иә? Жабдықталып жатыр. Жоғарғы технологиялық
келетін болсақ, сіздер енді болашақта мамандық есіздер ғой, ертең 9-ды есіздер, 11-ге барасыздар. Және мына Шығыс Қазақстандағы Симпл студия, осылар интерьерді жаңағы жабдықтайтын компаниялар. иә. Келесі интерьер тарихына осы мамандықтар бойынша айтатын болсақ, біздің Тараз университетінде де, Дулати атындағы жаңағы мемлекеттік университетте де, Алматыда да, осы Қазақстанның барлық қаласында біздің өзімізге қазір мен айтып отқан мамандықтар бар. Интерьер және дизайн деген факультет бар. Сол мамандық бойынша сәулеттік дизайн мамандығында арналған базалық кәсіби пән оқытылады екен оқу орындарында жоғары. Таңдай десеңіздер, мінекей осы мамандық есімді алуға болады. Яғни керемет интерьер дизайнері болып шығасыздар. Келесі, енді осы айтылған мағлұмат бойынша мен сіздерге қазір бір тапсырма орындап беремін. Бұл енді біздің жаңағы Wordwall платформасында орындалады. Барлықтарыңызға түсінікті шығар, қазір мен берген мағлұмат және өткен сабақтағы мағлұматтар. Мына жерде бұл жерде қазір енді сұрақ беріледі, сол сұрақты өздеріңіз дұрыс нұсқасын таңдауларыңыз керек. Жеке келіп, мына ноутбуктан орындамасаңыздар, мына экранда негізі қосылмайды екен. Біздер WhatsApp. Сондықтан ноутбукқа келіп орындайсыздар, жарай ма? Жеке. Келесіз ба? Ал, кім? Шыға ғой жаңа айтқан қазір екі нұсқа беріледі, соны қайсысы дұрыс деп ойлайсыз? Оқып аламыз. Сесіз аға? Қайсысы? Белгілейміз. Дұрыс па? Дұрыс, тамаша. Келесі? Ал, келесі айта ғой. Классика бағытынан шыққан шығар. Латын тілінен аударғанда ішкі ғимараттың ішкі деген мағынаны білдіреді екен. Ғимараттың ішкі көрінісі, иә? Жарайды, тамаша. Келесі. Ал, шығамын. Классика бағытындағы интерьер қайсысы? Жаңа көрдіңдер ғой, иә? Иә, дұрыс айтады. Дұрыс, керемет. Жақсы, келесі. Интерьерді жабдықтаудың нұсқасы қандай? Аха, айта ғой. Келем. Білмейік. Тамаша. Керемет. Тамашаны тауып кетсіз. Келесі. Келе ғой. Дизайн түрлері. Қандай екен? Классика. Модерн. Сәлтек жаңағы сәлтек. Ала қойыңыз. Жақсы. Келесі. Ағару. Келе. Так, біз екіді шамадағы сәнді ұйымдарды атайды. Аха, жақсы. Тамаша. Ал Дарья сен қалдан ау деймін? Модерн бағытындағы тәу бір оқушы қалды ма? Модерн бағытындағы. Қайсысы? Біз экстерьерді басып жіберген сияқтымыз, иә? Жарайды. Келесі. Қайта бағытындағы шатастырмаймыз, сән. Кім қалды? Айдеді сен қалды ма? Так, экстерьерді басып жібермейік. Қараңдар, суретке анықтап. Дұрыс емес. Дұрыс емес. Экстерьерді басып жібер деген дұрыс. Жарайды. Экстерьер дегеніміз, яғни сыртқы көрініс. Сыртқы көрініс. Жарайды. Енді дұрыс жауап бермегендерге біз машин бермейміз. Түсінікті ғой, иә? Ренжімеңіздер. Ал енді олай болса, балалар, осы тақырыбымыздың өткендегі бастаған ұйымымызды әрі жалғастырамыз. Сондықтан да ортаңда оқулықты жауып кішкене неғып жіберейін. Сендерге өздерінің жұмыстарына берейін. Қиын үлгісін дайындап қойған. Бүгін тек қана аяқтау керек. Білесіңдер ғой, өздерің істеп жатқан жұмыстарында. Неге аяқтау? Қазір техника қауіпсіздік ережені мен сіздерге айтып кетейін. Қайсысы сіздер?
ортаны жинастырып беріңдер. Олай болса, бірінші жұмысты жасамас бұрын қауіпсіздігін есімізге түсіреміз. Ыстық желімен жұмыс жасаймыз, өте ұқыпты, токпен жұмыс жасаймыз. Қолды резеткамен сұққанда, жаңа пистолетпен, аппаратпен жұмыс жасағанда қолымыз ылғал болмау керек, ылғалмен шығарайық. Көркем сабақтарына арналған қауіпсіздік техниканы ескеріп түсіре отырып, мұғалімнің рұқсатымен ғана жұмысты бастаймыз және мұғалімнің болған жағдайда, кез келген жағдайда ескертеміз. Жарай ма? Жақсы. Ал бастайық онда жұмысты уақытымыз кетті. Шына 2-7 минут тұрамыз ба? Еміне қозғалып істей береді. Ыңғайлы болса өздеріне. Жылдан күтетіңдер, бұл қызады. Қызғаннан кейін бастаңдар. Бірдеңе мынаны. Жарайды, өзіңе бүйтіп жапсыра беріңдер, аха. Теріңді, ана кабинетте қойып. Симметриялы болып тұрсын. Ол мына жағына қойған бірінің жабысу үшін қойған. Айшы тұрайымыз асталаймыз. Uzun kettim ya. Бұйымға кәнекей жасаған, орындап біткен аяқтаған жұмыстарыңды бірінші топ, екінші топ бірінші аяқтады, шығайып кәнекей ортаға. Енді сіздерге берілетін осы бұйымға өзімнің сендерге қоятын талабым бар. Сол бойынша талқылап берсеңдер. Бірінші топ, сіздерге қай топ? Екінші топ, екінші топ,
Жақсы. Енді неден жасалған, неден тұрады, не үшін дейді? Ал. Неден тұрады екен? Бөлшектермен. Қанша бөлшектермен тұрады екен, айта беріңіз. Жоқ, біріншісі бізде жоқпыз ғой. Бұл бұйым фетр материалдан тұрады, және де осындай жіптермен, шашақ секілді жіптермен тұрады. Пішіндері қандай енді? Неден тұрады? Төрт шаршы. Қанша шаршы? 4 шаршы болып келеді, және де олардың ішінде осындай оюлары бар, өзінің оюлары бар. Енді бұл не үшін? Не үшін? Бұл бізде бөлмені сәндеп, мысалға бөлмеге іліп қойғанға, үйді бөлмені сәндеп тұрғанға қандай форматтағы? Екі форматтағы. Иә. Қандай бұйым екен? Сәндіп бұйым. Жақсы. Енді екінші қолдану дейді. Қайда қолданамыз? Қалай қолданамыз? Қай жерде қолданамыз? Бұны біз бөлмені сәндеген кезде қолдануымызға болады, және де көрмелерге апарып қоюымызға болады. Яғни басқа адамдардың көңілін аударып осыған қарап, өздері де осындай дәстүр жасауға болады. Көрмеге іліп қоюға қолданамыз. Ал енді осының бәрін дәлелдеп шықтық. Иә, жоқ дегеніміз. Яғни оған дәлел келтік. Бұл жақсы ма, не жаман ба дейді. Жақсы жұмыс, иә? Себебі бұны жаңа үнжу айтып кеткенде көп жерлерде қолдануға болады, сәндік бұйымдарға, бөлмені сәндеуге, мысалы мына кабинеттің ішінде сәндеуге болады. Өзінің өнеріңді дамытуға болады осы істе. Жақсы, тамаша. Яғни мына жерде үшінші машадан берейін. Ал бірінші топ жұмыстарына баға берейінші, қалай болды? Ұнады ма сіздерге? Бірінші топта. Яғни суретке дейді. Түсін, ішінің өлшемін айтасыздар, сосын салыстырасыздар, содан кейін байланыстырасыздар. Бізде бұл біздің жасаған бұйымымыз 2D форматындағы сәндік бұйым. Және бұл бізде пішін айтатын болсақ шеңбер тәрізді болып келеді. Оның бізде көптеген түстер бар, яғни сары, көк, фиолетовый және жасыл, қызыл секілді көптеген түстерімізді қолдана аламыз. Және оның өлшемі 40-40 деп алсақ болады. Шамамен, жақсы. Ал енді салыстырыңдар, неге ұқсас, неге ұқсамайды? Қараған кезде бұл бірден көліктің немесе велосипедтің дөңгелегіне ұқсатып Иә, бірдеңе қарағанда иә соған ұқсайды. ішіндегі фетр матаны қызғалдаққа ұқсатып аламыз. Қызғалдаққа ұқсатып тұрмыз, иә? Қызғалдақ қой өйткені. Жақсы. Байланыстар, бұл туралы ойлағаныңызды көзге елестетіңіз. Біз басында бұны табиғатқа ұқсатуға болады, яғни бұл жерде гүлдерді көруге болады, мына дөңгелекті күн болып көруге де болады. Және де бұны біз бағана Диана айтып кеткендей, машинаның, көліктің немесе велосипедтің дөңгелегіне де ұқсатуымызға болады. Жақсы, тамаша. Ал бірінші топтың оқушылары сіздерге ұнады ма жауаптары? Иә. Бұйым ше? Керемет. Бұйым да керемет. Жақсы, рахмет қыздар, отыра қойыңыздар. Сіздерге өздеріңіздің жұмақталарыңызды беріп қояйын. 3 қойылған талапқа жақсы көңілден шығатындай жауап бердіңіздер. Бітірдік жұмысымызды. Енді уақытты жылдамдатып аяқтаймыз деп мен сіздерге торсық таратып беріп едім. Сол торсыққа өздеріңіздің рефлексия жасаңыздар. Мен бүгінгі сабақта инженердің не екенін үйрендім. Мен бүгінгі сабақта не білдім? Дизайн түрлерін үшке бөлетін және де көптеген түрлерін білдім. Мен үшін не қызықты болды? 3D және 2D форматтағы сәнді бұйымдарды жасау мен үшін өте қызықты болды. Жақсы. Тағы да? Сабақта не үйрендім? Мен бүгінгі сабақта 2D форматта бұйым жасауды және де интерьер түрлерін білдім. Мен не білдім? Мен бүгінгі сабақта интерьер туралы өте көп мәлімет білдім. Мен үшін не қызықты болды? Мен үшін интеллектуалды ойын және де бұйым жасаған өте қызықты болды. Жақсы. Тағы да өтініңіз бар ма? Ғабит Мүсіреповтың жастықтың бойынан танысыз паңдық емес, өз өнерінің күшіне сенер, мығымдық тапқан қандай жақсы деген
осындай нақыл сөзіне ғабит мүсіреповтің нақыл сөзіне лайықты деп ойлаймын інжуді 8 ұпай жинаған. Қатысып, жұмыста атқарып келгендеріңізге сабағымыз осымен аяқталды. Кері байланыстарымызды маған өткізіп, осы бұйымдарымызды жинап шыға береміз.